Менің үйімде Библия тұрды ғой, мысалға. Оның қазақша аударған өте керемет аудар. Ондай сапалы аударма болған жоқ, мысалға. Құдай туралы айтып жатыр ғой деп бәріміз білген де жоқпыз. Ол қайдан келді ол Библия? Көшеде Иегова куәгерлер таратқан ғой. Соны оқыдық, мысалға. Бүкіл қазақ оқыды, оны білген де жоқ. Ол Құран емес екенін, Библия екенін, мысалға. Олар қайта дұрыс жұмыс істеді сол кезде. Олар керісінше Иегова куәгерлері ма? қазақ тілінің дамуына үлес қосты деп есептеймін да. Өте керемет сапалы және әдеби мазмұнда енді жаратылыстың бастауы туралы нелерді аударған ғой. Ал бізде андай қажеті жоқ, түсініксіз бір ретсіз қазақшасы бар сөздердің өздерін арабша қылып, сухур деген сөздер кіре бастады. Ауызашар деген өзіне не дейді? Ифтар деген нәрсе кіре бастады. Ал жаңағы кітаптарда ондай жоқ, керісінше. Бәрі қазақша. Жаңағы Матвей дегенді Матайдан жеткен ізгі хабар деп аударған, қараңызшы. Біздің наймандардың христиан болған деген сөз